А біз өз ұлтымызды мигранттармен, босқындармен теңіп жатырмыз. Кеудеге теңіп жатырмыз. Кеудеге теңіп жатырмыз. Кеше Қытай қазақ жағы бірлесіп шығаратын халықаралық көр журналында бүгін суыт бас қосу. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында атамекен құрылған қоғам белсенділері кеше Сенат мақұлдаған заңның шеттегі 5 миллион қазақтың жолын бөгейтініне сенімді. Қытайда қазақтарды мен осы жол аралап келдім. Барлығы еліне кетейін деп шамасы келгенше жиналып жатыр. Мысалы, жерін үйлерін сатып ыңғайланып жатқан малшылар бар. Келемін деп дайындалып отыр. Көші-қон саласын реттейтін жаңа тәсіл бойынша сырттан келген ағайынға квота берілмейді. Жәрдемақыдан да қағылады. Тұрақты тіркеуге ілікпей ата жұртта 5 жыл жүру керек екен. Демек 2011 жылы қолданысқа енген тарихи отанында тұрақты тұру мақсатында Қазақстан Республикасына келген ұлты қазақ адамдар өтініш берген күннен бастап 3 ай ішінде Қазақстан Республикасының азаматтығына қабылданады деген азаматтық туралы заңның 16-шы бабы көзден бұлбұл ұшпақ. Қысқасы, тарыдай шашылған қазақтардың тағдыры еңбек миграциясын реттейтін заңда шешілген. Шетелде мал кіргіземіз. Мәселен, бір бұқаның өзін 6000, 7000, 10000 долларға дейін. Жат-жұрттағы қандасымызды әкелуге неге ынталы емеспіз? Ақша бермей-ақ қояйық, өз ақшасымен келіп жатыр. Квотасын қысқартып, оларды түрлі кедергілерменен сотталмады деген қағазыңды алып бер, пропискаңнан шығып бер деп осындай кедергі жасап келдім мен бүгінгі дейін. Енді өзі тоқтатып тастаудың алдында тұр қазір. Министр Досаевты тыңдаған сенаторлар шет жайлаған қандастар мәселесіне бас ауырта қойған жоқ еді. Әдеттегідей нотариалдық контора қызметін атқара салды, яғни бір ауыздан мақұлдады. Ал министр сөзіне сенсек, көш тоқтамақ түгілі жандана түседі. Біз әдейі сол квотаны алып тастап жатырмыз. Өйткені келетін адамдарға көптеу келу керек деп. Бүгін квотада соның ішіне кірмек сыймай жатыр ғой. Сосын квотаны алып тастасақ, бәрі қағаздарын жіберіп, біздің жаңағы ағаларымыз, апаларымыз бәрі осы жаққа келе алатын деп жаңа мүмкіндікті ашып жатырмыз. Жаңаөзеннің басын тағы да басқа да бір саяси нәрселердің, саяси оқиғалардың көбінің жаласы оралмандарға артты. Соны Темір Құлбаевтар, жаңа Ертісбаевтар оралмандарға жатты. Ақын Рысбек Дәбейдің айтып отырғаны Қытайдағы қазақ жастарының пікірі. Заңның сенаттан өткеніне Құлбаевтың Жаңаөзендегі сөзі әсер етті ме депті Қытайдағы Ел Арыс атты қазақ сайтының бір оқырманы. 2 миллионға жуық қазақ тұратын ол жақтағы жастар президент атына үндеуді жарияламақ екен. Рысбек Дәбейдің пікірінше, бұл заң Қытайдағы қазақтар үшін ауыр болмақ. Менің апайым сол жақта тұрады, иә. Туысқандарым бар. Олар осы Қазақстанға көшіп келу үшін Қытайдың загранпаспортын алады. Осы шетелге шығу паспортын. Оның уақыты 5 жыл. 5 жылдың ішінде осы жақта тұру мүмкіндігі бар. Визасына қарай ғой, бірақ визасы сол 5 жылдық паспортының ішіне шапталады, жапсырылады. Ал енді осы заң мақұлданса, жаңа 5 жылға тұруға келген менің туысқаным болсын, басқа да ағайындарым болсын, 5 жылдың ішінде паспорттың уақыты бітеді. Олар амалсыз заңды түрде қайтадан шығарып кетуге мәжбүр болады. Бұл не деген сөз? Азаматтық бермейміз деген әңгіме. Жалпы оралмандарға квота 2012 жылы тоқтаған болатын. Егер президент заңға вето жарияламаса, атамекенге қоныстанамын деген қазақ еңбек мигранттары есебінде ғана келмек. Әзірге 5 миллион қазақтың тағдырын 300 емес, 3 адам тек қана талқылап отыр.